Алла үшін дос болудың шарттары бар, кім біледі? Неге бізді осындай сұрақ мазаламайды, жігіттер? Қара, Алла үшін дос болу деген нәрсе бар ғой, бұл просто кел дос боламыз деп бітесің болды, Алла үшін емес ол. Алла үшін дос болу дегеннің шарттары бар екен да, біз осы болғымыз келіп жүр. Неге біз осын бір осы қандай екен деген неге сізді сұрақ мазаламайды? Осы біздің достығымыз осы Алла үшін ба, жоқ әлде әшейін лохотрон ба бұл? Неге осыны біз сұрап? Бір сахабамен табиінің сөзін айтайын. Осы бір сөз бізге жеткілікті әшейін. Ар жағында шарттар көп негізі. Бірақ осы біреуі өзі біздің қазір маскамыз шешеді. Сахабаға табиінге айтады. Мен сізбен Алла үшін дос болғым келеді дейді. Сонда анау айтады. Сен Алла үшін сахабаларға табиіндер ешқашан жете алмайды. Сахабалар сияқты табиіндер ешқашан бола алмайды. Таба табиіндер, табиіндер сияқты ешқашан бола алмайды. Ал таба табиіндер, қазір осы жерде отқан сіздер мен біздерді көрсе, олар бізді мұнафиқ деп айтады. Біз оларды көрсек жындылар деп айтамыз. Өйткені олардың күнкөрістерін қараңыз. Айша анамыздың сөзі не дейді? Бірінші бидағатты мединеліктер бастады дейді. Қандай бидағат десе, олар күніне екі мәрте тамақ жейтін болды дейді. Бұл негізі бидағат. Пайғамбар салам уақытында екі мезгіл тамақ желінбеген. Айша анамыз айтып отыр. Бидағат дейді. Мединеліктер шығарған. Олар екі мезгіл тамақ. Мынау біздің бүгінгі 5-ші не 6-шы тамақ қой? Жеке өзімде де полды не қылды деген болады. Бұдан кейін де қазір біз жатар кезде тағы бір нәрсе шұқыламасақ, түнде обязательно тұрамыз біз. Сонда анау сахаба айтады, сен Алла үшін дос бола алмайсың дейді. Табиінге айтып жатыр. Неге десе, Алла үшін достың бір ақ шартын айтайын дейді. Біріншісі, қалта бір болады дейді. Шыдайсыз ба? Қалта бір болады. Сіздің қалтаңызда 100 мың теңге тұр, мен сіздің досыңызбын Алла үшін. Просто маған бір ақша керек болды да. Мен сізбен ақылдаспаймын. Келемін да, қалта тұра тұршы деп қалтаға қол саламын да, 100 мың шығарып, 50 мыңын алып, қалған қалтаңа саламын да, кете беремін да. Сен кәдімгі өліп қалған адам сияқтысың, сезбейсің тұрсың да. Тұра аласыз ба осылай? Деп ананың қолын қайырып, учаскеге беріп жібересің ба? Соны айтады, қалта бір дейді. Қалта бір. Бұны ансарлар көрсетті ғой, не деді? Мұхажирлер келген кезде. Сенікі, үй сенікі. Кәбізге біреу үй сенікі десе ше, сразу әйеліңе сондайсың ғой, төсек орын дайында деп. Олар да бірақ оның үйін алмаған да мұхажирлерді. Олар өйткені мұхажирлерді ансарлардан артық болған дейді. Неге десе, ансарлар барын беріп тұр жартысын, а мұхажирлер барын тастап келген олар. Тастап келген олар. Алла үшін депсе,